Облыста егін жинау науқаны аяқталды. Махамбет ауданынан бөлек өзгеде аудандар өздерінің өнімдерін жинап үлгерді. Биылғы жылы егін жинау алқабы былтырғы жылмен салыстырғанда 630 гектарға жоғары. Жер көлемі 10 000 гектарға ұлғайған. Яғни 6,16%-ға артып отыр. Жалпы облысымызда қанша пайыз өнім жиналды? Олар өзге облыстарға тасымалдана ма? Егін жинау барысында көмек күші жеткілікті ме? Бұл туралы әріптесім Нұржол Жақсылық толығырақ тарқатсын. Биыл егін жинау науқаны жылдағыдан ертерек аяқталды. Атап айтқанда, Махамбет ауданынан бөлек өзгеде аудандар өз жұмыстарын толығымен аяқтады, дейді ауыл шаруашылығы басқармасы. Яғни қазір қолымда ауыл шаруашылығы басқармасы берген ақпараттар бар. Осы ақпараттарға сүйенсек, 92 700 тонна көкөніс, бақша дақылдары 42 000 тонна, 27 300 тонна картоп өнімдері болса, мал азық дақылдары 18 600 тоннаны құрап отыр. Одан бөлек пияз, сәбіз өнімдері 15 000 тоннадан асып жығылады. Ал 40 қабат 6 000 тоннаға дейінгі көрсеткіште жоғары жиналған. Бұл жиналған өнімдердің барлығы дерлік ішкі нарықта, яғни Атырау облысында қалмақ. Ал пияз өнімі өзге облыстарға да тасымалданатын болады. Картоп өнімі биыл 40%-ын қамтып отыр. Себебі қалған 60%-ы өзге де облыстардан немесе шетелдерден Атырауға тасымалданатын болады. Ол тасымалдану жұмыстары, яғни сәуір, мамыр айларында жүргізіледі. Облыстық ауыл шаруашылығы басқармасының мәліметінше, биыл көкөніс дақылдары 6,7%-ға, бақша мен мал азық дақылдары 8,4%-ға, ал картоп өнімдері 1,9%-ға артты. Ал пияз өнімдерінен бөлек басқа да дақылдар ішкі нарықта қалады деп жоспарлануда. Және де 40 қабат өнімдері шетелдерден немесе еліміздегі өзге де аймақтардан тасымалданады деп жоспарлануда. Осы арайда ауыл шаруашылығы басқармасы егін жинау барысында көмек күшінің жеткілікті екенін айтты. Осыған байланысты биылғы жылы бізде колледж студенттерін және жоғары оқу орындарынан шаруашылықтарға егін егу және егін жинау маусымдарына шақыру бойынша бірқатар жұмыстар жүргіздік. Бұл бағытта 310 студент, яғни осы жұмыстарға тартылған болатын. Осыдан бөлек қазір уақытта мынау аудандық әкімдік тарапынан жұмыссыздардың қатарындағы жұмыссыз адамдардың есебінен осы егін жинау жұмыстарына тарту бойынша бірқатар жұмыстар жүргізілді. Ол бойынша тиісті жаңағы жұмысшылар барып жинау жұмыстарын жүргізді. Сонымен қатар суарудың су үнемдеу технологияларын енгізу су шығынын азайтып өнімділікті арттыруға мүмкіндік береді. Осыған орай ауыл шаруашылығында суды үнемдеу мақсатында 10099 гектар жердің 4576 гектар жер аумағында суды үнемдеу құрылғылары орнатылған. Оның 1427 гектары жаңбырлатып суару технологиясымен игерілсе, 3249 гектары тамшылатып суару қондырғысын пайдаланып отыр. Нұржол Жақсылық, Артур Ботпанов, жаңалық қызметі.